Енді қоғамдық орындарда аузына не келсе соны айтып боқтағандар айыппұл төлейді немесе қамауға алынады. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске осындай өзгеріс енгізілген. Бұл норма алдағы наурыз айынан бастап күшіне енеді. Сондықтан мұндай жаман әдеті барлар көктемге дейін өз-өзін тәрбиелеп және жөнге салмаса әбден опық жеуі мүмкін. Қоғамдық орында балағат сөздер айтып, әлдекімнің намысына тиген адамға 69 000 теңге айыппұл салынады. Немесе 30 тәулікке қамауға алынады. Айта кетейін, бұған дейін қоғамдық орында түкіруге тыйым салынған еді. Оның да жазасы бар. Как правило, қоғамдық орындарда дөрекі сөздер айту, жеке тұлғаларды балағаттау және жәбірлеу, ғимараттарды, құрылыстарды, тұрғын үй жайларды, қоғамдық орындарды, көліктегі және қоғамдық орындардағы мүлікті қорлау және басқаларға құрметсіздікті білдіретін осыған ұқсас әрекеттер жасалатын болса, қоғамдық тәртіпті және жеке тұлғалардың тыныштығын бұзатын ұсақ бұзақылық деп саналады. Қазіргі норма бойынша ұсақ бұзақылық үшін сот 17 250 теңге көлемінде айыппұл салу немесе 15 тәулікке дейін қамауға алу түрінде жаза тағайындайды.